Құйрық бауыр жейміз. Құйрық бауыр жемесең, несіне құда дегізген етпен сіздер үшін арналған құйрық бауыр жаңа құдаларға. Мына немен түсіресің сен? Құйрық бауыр. Ал. Кеттік. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Қалайсыз? Құйрық бауырды қарсы алайық. Құйрық бауыр. Қазір бір минут деймін. Бір минут қазір. Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайындар. Кешірім сұраймын, мен де қазақпын, білем той, бірақ бұл заң бұзушылық. Қазір індет, қазір елде не болып жатқанын бәріміз білеміз, көріп тұрсыздар. Той иелері қайда? Той иелері келіңіздерші. Мамамыз қайда? Сіздер ме той иелері? Енді қараңыздаршы, мына жақта қанша адам отыр? 12 адамнан астам отыр, бәрі бір біріне жақын. Мына жақта 20-дай адам отыр, мына жақта 30-дай адамдар отыр. Неге бұлардың бәрі көңілсіз отыр? Неге бір қол соғып отпайсыңдар? Той емес пе, ағайындар ау? Ой, ой, жандарым, Жаңаарқа, той құтты болсын, ағайын! Ауыстырайық, ауыстырайық, құдай, жандарым, құдай. Заңғар Абижанов, бүгінде Әзіл ханның шашпау көтеріп отқан Әзіл Заңғар Абижанов деген асаба шоумен тамана бір шапалақ соғып қояйық. Асаға, ой, рахмет, ой, асаға. Құдай, жандарым, не шошып кеттіңдер ме? Той құтты болсын, Жаңаарқа! Жастар жағы қайда?